Хабарымыз жалғастырамыз. Үш бірдей қалада Қостанай, Тараз бен Ақтауда аса ірі көлемде есірткі сақтағандар ұсталды. Алматы облысының Шалкөде ауылы маңында қызметтік көліктен маралдың еті табылды. Ал маңғыстаулық тұрғын бекіре сақтаған үшін 7 жылға сотталды. Осы және өзге де деректерді оқыс оқиға айдарынан көріңіздер. Таразда аса ірі көлемде синтетикалық есірткі өткізумен айналысқан ер адам ұсталды. 34 жастағы қала тұрғыны бірнеше жыл елтікіш зат сатып келген. Оның үйін тінту кезінде жалпы салмағы 772 граммнан астам альфа PVP есірткісі табылды. Қазір күдікті қамауда отыр. Сот шешімімен мүлкі тәркіленіп 15 жылға дейінгі мерзімге сотталуы мүмкін. Аталған дерек бойынша Қылмыстық кодекстің 297 бабы 3-ші бөлігімен тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті Тараз қаласының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Ірі көлемде есірткі сақтау дерегі Маңғыстау облысының Ақтау қаласында да тіркелді. Шаһардың өнеркәсіп аймағында жүк көлігіне тиеліп жатқан 8 қорапты полицейлер тәркілеп алды. Сол жерде 3 адам ұсталса, біреуі әйел. Картон қораптардан жалпы салмағы 186 келіге жоқ марихуана табылған. Полицейлердің айтуынша, есірткі еліміздің оңтүстігінен жеткізілген. Жасы 28 бен 38-дің аралығындағы күдіктілерге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Тергеу жалғасып жатыр. Есірткінің түр-түрін сатып, оңай олжаға кенелмекші болған қостанайлық тұрғынның қолына кісен салынды. 35 жастағы күдіктінің сырт киімінен сығымдалған гашиш толы таблеткалар табылған. Ер адамға тиесілі көліктің артқы орындығынан марихуана салынған 12 полиэтилен қалта анықталды. Гаражды тінту кезінде тағы 100-ден астам түйіншек тәркіленді. Елткіш заттардың нарықтағы құны 2 миллион теңгеге жуықтайды. Алматы облысының Шалкөде ауылының маңында кешкі уақытта жүрген Шкода маркалы қызметтік көлік полицейлердің назарына ілікті. Тоқтатып тінту кезінде жүк салғыштан марал еті табылды. Сондай-ақ үш аңшы мылдығы мен оқ дәрілер анықталған. Жеңіл көлік жүргізушінің қасында Райымбек ауданы әкімінің орынбасары да болған. Бұл дерек бойынша тексеру амалдары жалғасып жатыр. Маңғыстау облысының тұрғыны жер үйде бекіре сақтағаны үшін 7 жылға сотталды. Тергеу мәліметінше, Түпқараған ауданының тұрғыны шағалаудан жалпы салмағы 219 келіден асатын балық тауып алған. Баладан тапқан олжасын артынша баспанаға тасыған. Құқық қорғаушыларға осылай деп ақталған азамат кінәлі деп табылды. Сот үкімі әзірге заңды күшіне енген жоқ. Петропавлда оттегі баллон ұрлаумен айналысқан күдікті құрықталды. Қала тұрғыны түнде көрші үйдің шаңында бейсауат жүрген көлікті байқап қалған. Дереу үйдің иесіне хабар береді. Ол келіп гараж тексерген кезде жалпы құны 100 мың теңгелік 2 баллон қолды болғанын байқайды. Дереу жеткен полиция ұрыны ізін суытпай ұстады. 27 жастағы күдікті бұрын ұқсас қылмыстарды жасаған болып шықты. Өзге де деректерге қатысының бар жоғы тексеріліп жатыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық істер қозғалды. Ұрланған мүліктер иесіне қайтарылып және тергеу әрекеттері жүргізілді.